Әлеуметтік желіде Долинкадағы номері 31-ші түзету мекемесінен бейне жазба тарап кетті. Онда жазасын өтеушілерге жарыстыра еден жоғызып, өктем сөйлегендердің өрескел қылығын аңғаруға болады. Бұл ерекше режимдегі колония, қазір оны максималды қауіпсіздіктегі мекеме деп атайды. Бейне жазба авторы колония әкімшілігімен жақын араласатындардың тарапынан басқа сотталғандарға жасалып отырған қысастық деп санайды. Олар бейне жазбада басқаларына қарағанда киіммен тұр және бейәдеп сөздер айтып айғайлап тұр. Бүгін қылмыстық атқару жүйесі департаментінде бұл жағдай туралы мәлімдеме жасалды. Данный факт имел место ранее, проведено. Осындай факт бұрын болған, қызметтік тергеу жүргізілді, қызметкерлер жауапқа тартылды. Құқық қорғау ұйымдары өкілдерінің мекемеге баруын ұйымдастыру туралы дұрыс емес ақпараттың таралуына жол бермеу мақсатында. Сонымен қатар, қылмыстық атқару жүйесі департаментінің басқармасы қорытындысы бойынша сотталғандардың туыстарымен кездесу өткізеді. Қазіргі уақытта мекемедегі жағдай тұрақты және біздің бақылауымызда.